бабам Бекенов Абуғали 1914 жылы дүниеге келіп, 1971 жылы дүниеден өткен. Ол Ұлы Отан соғысына қатысып, отанына жеңіспен оралған. 1941 жылдан 1943 жылға дейін 1091 атқыштар полкінің мергені болған. 1943 жылдан 1945 жылға дейін 1221 атқыштар полкінің бөлім командирі болған. Ол жеңіс медалі, поляр кеңес қорғаны медалімен, Германияны жеңген үшін медалімен марапатталды. Мен барлық ардагерлерге тағзым етемін.